Айсултан Назарбаев Ұлыбритания карантинге жабылмай тұрып Қазақстанға кеткен, ал Лондон қаласына қайтыс болардан 10 күн бұрын ғана келген. Бұл туралы британдық телеграф басылымы жазды. Қазақстанның бұрынғы президентінің немересі отбасын жемқорлыққа қарсы айыптаған мәлімдемесінен кейін бірнеше айдан соң Лондонда қайтыс болды атты тақырыппен телеграфта шыққан мақала Айсултан Назарбаевтың атышулы мәлімдемесін еске салады. Басылым жүрек талмасынан қайтыс болды делінген Айсултан Назарбаев қайтыс болардан бірнеше ай бұрын отбасының жемқорлыққа батқаны жайлы мәлімдеме жасағанын жазады. Сондай-ақ телеграф Айсултан Назарбаев Қазақстан мен Ресей арасындағы бармақ басты көз қысты миллиардтаған доллар жемқорлықтың бетін ашқан соң туыстарынан қауіптеніп Ұлыбританиядан саяси баспана сұрағанын жазады. Былтыр 30 жастағы Назарбаев Уэст-Эндтегі бейтаныс адамның пәтерінде полицейдің қолын тістеп алған. Адвокат Майкл Волкинг оның бұл әрекетін кокаинге әуестікпен және психологиялық күйзеліспен түсіндірген. Одан 2 күн бұрын Айсултан Назарбаев балконнан секіріп өзіне қол жұмсаймын деп қорқытқан. Бұл оқиғадан кейін сотқа тартылған Айсултан Назарбаевты сот шартты жазаға кесіп есірткіге тәуелділіктен емдейтін емханаға мәжбүрлі емге жіберген. Британдық басылымның жазуынша Айсултан Қазақстанға Ұлыбритания карантинге жабылмай тұрып қайтып оралған, бірақ 10 күн бұрын Лондонға қайтып келіпті. Ұлыбританияда карантин 23 наурызда басталғанын ескерсек, Айсултан Назарбаев Қазақстанда біраз уақыт жүргенге ұқсайды. 30 жастағы Айсултан Назарбаев бұрынғы сенат спикері Дариға Назарбаева мен Австриядағы бұрынғы елші Вена түрмесінде 2015 жылы қайтыс болған Рахат Алиевтің екінші ұлы. Соңғы жылдары Айсултан Назарбаев Қазақстан билігін сынға алып, туыстарына айып таққан. Достар, біздің каналға жазылып, лайк басуды ұмытпаңыздар. Келесі шығарылымдар тек қана сіздер үшін.